Эксперимент командасы. Твои глаза такие чистые, как небо. Назад нельзя. Көңіл күй тамаша, көңіл күй өте тамаша. Құрметті қазылар алқасы, сіздер білесіздер ма, білмейсіздер, мен білмеймін. Білетін шығарсыздар, өйткені сіздер ақылдысыздар ғой. Біз қазір ғана шыққан әннің орындаушысы Лабода әпшеміз, біздің шымкенттік әпшеміз. Ой, шіли ондай емес шығар енді. Айта берсе кім біліп отыр, айта берсе. Мына бәріңіз айтып жүрген айта берсе кім біліп жатыр деген әзілдің авторы Нұржан Төлендиев ағамыз біздің шымкенттікі болды. Иә, жігіттер, мен праймериден жеңетін болсам, АИ 92-95 бензиндерін тегін қылам. Және де маршруттар тегін қыламыз. Енді ойлап отырмыз, қасиетті жұма күні таксилерді де тегін қылсақ па деп. Осыны айтқан шымкенттік емес па? Жоқ, жоқ, бұл түркістандікі ол, шатастырмаңыз. Қымбатты көрермендер, біздің Шымкент ТМД елдерінің мәдени астанасы. Неге? Өйткені біздің Шымкентте өнер толып жатыр. Артылып жатыр бізде. Өнер деген жетеді. Сіздерге қалай дәлелдесек болады? Мысалы, онда ән болсын. Ән болсын. Ән. Шымқалада іздегеннің бәрі бар, іздегенің бір ақ сәтте табылар. Көңіл күйің жоқ боп жатса егерде, осы адамның номерін сен жазып ал. Барига, барига. Рахмет, рахмет, рахмет. Мына жігіттің әніне қарап Шымкенттегі өнерге бай емес екенін білуге болады екен. Биыл елімізде жалпы еріктілер жылы. Биыл еріктілер деген ойбой сұмдық жұмыс істеп жатыр енді. Және жайдарманның тақырыбы еріктілер ел болашағы дейді. Қызылорда туған күнімен. Осы еріктілер деген ашады да думанда. Мысалы қарашы, осы еріктінің бәрі іс-шаралар болады да. Сол кезде еріктінің бәрін қайып жиналады, мен соны түсінбеймін. Топырлатып келеді ғой. Ерлан, мен сенің сұрағыңа сенің тіліңмен жауап берейін. Экранға қараймыз. Кез келген іс-шара, марафон болсын, осылай бәрін, еріктілердің бәрін жинап алады, топырлап жүреді дейсіз. Сонда да, мысалы іс-шара бітеді ғой да думанда. Сол кезде соның бәрін бүйтіп шашып жіберетін сияқты қарасай. Ендеше, құрметті достар, Қызылордаға басы қағатындар келді. Жалғастырамыз! Бәріміз түнгі клуб дегенді білеміз. Елестетіп көрейік, күндізгі клуб болса. Бауырым, билеп тұрсақ бола ма? Давай, давай. Қыздардың бәрі қақ еткен көрінбейді, білмейсің ба? Жоқ деп жандырып жүрейін ба? Қақ еткен болғанда олар түнгі клубтан кейін қазір ұйықтап жатқан шығар, обед қой. Че там, клубтан кейін не план өзіңде? Соңғы бару керек, прописканы ауыстыру керек, тректор бар еді. Өзіңде не план? Мен жұмысқа барамын, жаңа обедке шыққанмын ғой. Досым, ауысып тұрайықшы. Жай жай. Күн түсіп жатыр артынан. Құрметті достар, ойын соңында өмірде қандай да бір эксперимент жасау үшін ешқашан қорықпаңыздар. Себебі сіздің жасаған экспериментіңіз сәтсіз шыққан күннің өзінде ол өміріңізге сабақ болып қалады. Енді ондай істемейтін боласыздар зато. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы эксперимент жайдарман тобы. Достар, бір-біріміздің керегімізге жарап жүрейік. Ей, бері қара, бұл қап-қара Шымкент, көшедегі жара бара-бар, жетет, жетет. Эксперимент командасы Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының ректоры Рысбек Мырзабек мырзаға өз алғыстарын білдіреді.